Ақтауда пәтерін қандалаға қарсы улап, екі бірдей сәбидің өліміне себепші болған тұрғын қамауға алынған жоқ. Себебі қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары әлі аяқталмаған. Сараптамалардың қорытындысында да шықпады, сондықтан әйел адам бостандықта. Айта кетейік, қайғылы оқиға 23 қазан күні болды. Зиянкестерді улаған тұрғын оны көршілеріне ескертпеген. Салдарынан удың есінен үстіңгі қабатта тұратын бүтін бір отбасы зардап шегіп, екі сәби көз жұмды.